Құрметті әріптестер, Сексеуіл вокзалының ханымдары, сіздерді 8 наурыз мерекелеріңізбен құттықтаймын. Жылулық пен сұлулықтың символы болып, әр шаңырақтың ұйытқысы болып, саланың әрбір бөлімінде ерлерден кем түспей отбасын бірге алып келесіздер. Әрбір атқан таңдарыңыз сіздерге қуаныш нұр әкелсін. Жұмыстарыңыз жемісін көріп, жанұяларың аман болып, көктем мерекелеріңіз. 8 наурыз бүгін күн ғажайып. Ақын достар қыздарға жыр жазайық. Бүкіл әлем шаттықтан тұратындай, жер бетінен кеткенде мұңда азайып. Бүкіл әлем шаттықтан тұратындай, жер бетінен кеткенде мұңда азайып. 8 наурыз бүгін ерекше күн. Жұпар ауа көрдің бе жел ескенін?